Қайырлы күн оқушылар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін 90-дық жиынтық бағалау 4-ші сынып математика пәнінен 4-ші 90 бойынша жауаптарын сіздерге ұсынатын боламын. Менімен бірге видеоның соңына шейін көріңіздер. Егер де түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийге қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де лайк басып, дизлайк басып мені қолдауларыңызды сұраймын. Менің каналымда 4-ші сыныптың математика пәнінің есептерінің барлық жауаптары бар, көрсеңіздер болады. Және де басқа да сабақ, дүниетану, қазақ тілі, әдебиеттік оқу, жаратылыстану, математика пәндерінің БЖБ, ТЖБ жауаптары бар. Егер де таба алмаған болсаңыздар, менен сұрасаңыздар болады. Описаниеге номерімді қалдырып кететін боламын. Ютубқа кірген кезде ТД мектеп деп жазсаңыздар, менің каналыма кіргеннен кейін үстіңгі жақта плейлист деп тұрады. Плейлисттің ішіне кіргеннен кейін папка бар, БЖБ, ТЖБ деген. Сол папканың ішіне кірсеңіздер, барлық өздеріңізге қажет БЖБ, ТЖБ-ларды таба аласыздар. Ендеше кірсек, математика пәнінен 4-ші 90-ға арналған жиынтық бағалаудың тапсырмалары. 90-дық жиынтық бағалаудың тапсырмалары. Бірінші тапсырма. Қос теңсіздіктің түрінде жаз және шешімдерінің жиынын тап. X саны 40-тан артық және 65-тен кем. Жауабы 40 кем X-тен жазасыздар. Кем бұл 65-тен. Көрсетіп тұрған, міне қызылмен тұрған балалар жауабы осы жазасыздар. Жауабы 41, 42, 43, 64 үтір арқылы жазатын боласыздар. Келесі теңдеу шеш. 95 қосылған 540 бөлінген К тең болады 104. Ең бірінші 540 бөлінген К деп бірінші К-ні белгісіздік табуымыз керек. Тең болады 104 алынған 95. Астына жазасыздар 540 бөлінген К тең болады 9 болады. Енді К-ні табатын боламыз. 540 бөлінген 9 К тең болады 60. Тексеретін боламыз. 540 бөлу 60 тең болады 104 азайтылған 95. Шықты 9-да тең болады 9. Келесі тапсырма, 3-ші тапсырма салыстыр. 32-де 15 қосылған 32-де 3 бөлшегі. Және де келесі 32-де 19 азайтылған 32-де 5. Бірінші тұрған бөлшек 32-де 5, 32-де 3, 32-де 18 болады. Бұл бізде артық болады. Белгісі қойылып тұр. Келесі алған кезде 14 болады. Бірінші бөлшек 32-де 18 және 32-де 14. 32-де 14 әрине кем болады. Осылай есепті шығаратын боласыздар. Келесі 70-те 42, 70-те 6 азайту. 42-ден 6 азайтқанымызда 36 болады. Келесі 70-тен 34, 70-тен 2. 34-ке 2-ні қосамыз 36. Сонда бұл бізде тең болады екеуі. Келесі есепті. 4-ші тапсырма есепті шығар. Сөз есеп. Ұшақ А қаласынан В қаласына қарай 3 сағат 12 минут ұшты. Белгіленген орынға жету үшін тағы 4 сағат 33 минут артық уақыт ұшуы керек. Ұшақ барлығы жолда неше уақытта ұшып өтеді? Барлық жолда неше уақытта ұшып өтеді? Берілген шартын жазатын боласыздар. Бірінші ұшты 3 сағат 12 минут ұшу керек. Белгісіз 4 сағат 38 минут. Сұрақ белгісі барлығы деген қоясыздар. Километр. Шешуі 3 сағат 12 минут қосылған 4 сағат 38 минут. Тең болады 7 сағат 50 минут. 7 сағат 50 минут қосылған 3 сағат 12 минут. Тең болады 10 сағат 62 минут. Сонда бізде 10 сағатты айналдырғанымызда 11 сағат 2 минут болады. Жауабы 11 сағат 2 минут. Толығымен жазсаңыздар болады жауабына. Ұшақ барлық жолды 11 сағат 2 минутта ұшып өтті деп. Келесі 5-ші тапсырма. Боялған фигураның ауданын тап. Бізде боялған фигура
60 метр және 40 метр. Жазамыз. 40 көбейту 60 тең болады 2400 метр квадрат. Үлкен фигураның ауданы. Келесі. 20 көбейту 10 тең болады 200 метр куб. Кіші фигураның бұл ауданы. Келесі. Осы үлкен фигурадан кіші фигураның ауданын алып тастайтын боламыз. 2400 алынған 200 тең болады 2200 метр квадрат. Боялған фигураның ауданы осы болады балалар. Есеп түсінікті ме сіздерге? Осымен тапсырмаларымыз аяқталды балалар. Егер де түсінбеген сұрақтарыңыз болса, математикадан есептердің жауаптары қажет болса, барлық есептің жауаптары менің каналымда бар. Тапсырмалардың жауабын тағы да нақтырақ міне бал қою кестесінен қарап алсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.